Жаханнан бірер ақпарат, Ресейде кедейлер саны күн санап артып барады. Тұрғындардың көпшілігінің тіпті киім сатып алуға шамасы жоқ. Санкция құрсауында қалған елден тілшіміз Индира Бегайдар тікелей байланысқа шығып тұр. Индира, санкция салдарымен күрес қалай жүріп жатыр? Индира? Ярмангул, 2022 жылдың 1-ші желтоқсанда кедейшілік деңгейінен төмен өмір сүретін азаматтардың саны өткен жылмен салыстырғанда 8 миллион адамға өсті, яғни қазір Ресейде кедейлердің саны 21 миллионға жетті. Әлемде салынған санкция бойынша 1-ші орын алатын Ресейде экономика құлдырап, азық-түлік техника 100%-ға дейін қымбаттаған. Киім алмайтын болдым, барын киім, осылай өмір сүріп жатырмын. Аяқ киім, киімсіз-ақ өмір сүреміз, күнделікті тұтынатын тауарлар болмаса әрине қиын. Мамандардың пікірінше кедейлердің артуының басты себебі инфляция, өйткені ол 11%-ға өскен, ал өзге мемлекеттермен алыс-беріс үзілгелі экспорттық әлеует төмендеді. Келер жылы бұдан да ауыр болуы мүмкін дейді сарапшылар. Армангүл. Рахмет, Ресейден тікелей байланысқа шыққан әріптесім Индира Бегайдар болатын.